Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова дипломатиялық міндетін Қазақстанда атқарып жатқан 5 елдің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады. Мемлекеттік хатшы Гана, Джибути, Никарагуа мен Албания республикаларының және Бахрейн корольдігінің елшілерін қабылдап, екіжақты кездесу өткізді. Әңгіме барысында Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінің 2017-18 жылдардағы тұрақты емес мүшелігіне еліміздің кандидатурасын қолдайтынына сенім білдірді. Сондай-ақ елбасы жолдауында көрсетілген міндеттерді іске асыру үшін ынтымақтастықты одан әрі дамыту жайын талқылады. Бұдан бөлек дипломаттарды Экспо 2017 халықаралық көрмесінің жұмысына атсалысуға шақырды. Ал елшілер өзара сауда-саттық пен мұнай-газ, білім және туризм саласындағы әріптестікті кеңейтуге мүдделі екендіктерін жеткізді. Айта кетейік, Қазақстан мен Гана арасындағы тауар айналымы биылғы 9 айда 11,5 миллион ақш долларын құрады. Гана мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас өте жоғары деңгейде. Дегенмен біз ынтымақтастықты одан әрі дамытуға ниеттіміз. Мәселен, сауда-саттық саласындағы ықпалдастықты арттыру үшін екі ел кәсіпкерлерінің басын қосып бизнес-форумдар өткізсек болады. Сондай-ақ сіздердің елдеріңізбен мұнай-газ саласында да әріптестік орнатқымыз келеді. Әсіресе осы салаға қажетті мамандарды дайындау ісі бізді қызықтырады. Біз Қазақстанмен түрлі салада байланыстарымызды дамытқымыз келеді. Бұл ретте екі елдің де әлеуеті өте жоғары. Біз сіздердің елдеріңіздің жеткен жетістігін жоғары бағалаймыз. Осы сәтті пайдалана отырып, барша қазақ елін алда келе жатқан тәуелсіздік күнімен құттықтаймын.